Каспи Travelде Қазақстандағы демалыс аймағын қалай қосады? Каспи Pay мобильді қосымшасындағы Каспи Travel – бұл Қазақстандағы демалыс аймақтарының иелеріне арналған сервис. Оның көмегімен Каспи KZ қосымшасының пайдаланушылары онлайн қойған броньды қабылдауға болады. Қонақ тұруға бронь қойған кезде Каспи Pay қосымшасына бұл туралы хабарлама келеді. Сіз тек өтінімді растауыңыз керек. Бөлме мен күні басқа қонақтарға қолжетімді болмайды. Ақша бірден Каспи Pay шотына түседі. Қонақтар бөлмелеріңіз бен шағын үйлеріңізге бронь қою үшін Каспи Pay қосымшасының басты бетінде Каспи Travel сервисіне өтіңіз. «Қосу» деп басыңыз. Содан кейін шартқа қол қойыңыз. 3 жұмыс күн ішінде сізге менеджер хабарласады. Ол демалыс аймағы туралы ақпаратты, сондай-ақ оның иесі екеніңізді растайтын құжаттарды сұрайды. Мысалы, меншік құқығын тіркеу туралы куәлік немесе жылжымайтын мүліктің мемлекеттік деректер базасынан алынған үзінді көшірме. Менеджер Каспи Travelде демалыс аймағын, бөлмелер мен шағын үйлерді қосады. Сіз мұны өзіңіз жасамасаңыз да болады. Барлығы дайын болғанда, Каспи Pay қосымшасына хабарлама келеді. Клиенттер Қазақстан аумағындағы турлар сервисінде сізде тұруға бронь қоя алады. Бөлмеге орналасқаннан кейін Каспи Pay шотындағы осы қойған бронь үшін ақшаны пайдалана аласыз. Қонақтарыңыз көп болсын!